Ассалаумағалейкум аға, мынау Уағалейкум ассалам. Қытай билігінің Шинжаңдағы саны аз ұлттарға жүргізіп отырған геноцид саясатының өте қарқынды етек алғандығына биыл 3-ші жыл. Өте ауыр ұлтты жою саясаты. Ол жерде біздің 3 миллион қытай қандасымыз бар. Ауыр күндерді өткізіп жатыр. Өлгені бар, жеткені бар, сотталғаны бар. Шаңырағы ортасына түсіп ойран болғаны бар. Жетім қалғаны бар, жесір қалғаны бар. Ойласаңыз сай сүйегіңіз сырқырайды. Түнімен ойласаңыз ұйқың келмейді. Осындай бір қасіретті тағдыр ұлтымыздың басына төнді. Осы кезде әрине біз не істеп жатырмыз деген табиғи сұрақ туады. Осы кезде осының алдына шығып, осы атажұрт еріктілері деген бір топ үйісті, бұлай жұмыс істеді Серікжан Біләшұлының жетекшілігінде. Бұл жердегі Серікжан Біләшұлына деген көзқарасыңызды айта кетсеңіз. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Енді өте күрделі қазіргі еліміздің қазақ халқының тағдырындағы бір маңызды мәселе болып жатыр. Иә, өзің айтқандай 3 жыл болды біздің халқымыздың бір бөлігіне жаңағы басына төніп жатқан қауіп қатер, қолдан жасалып тұрған геноцид сұмдық бір жаңағы езгі. Бұны біз ғана емес, қазір әлем біліп отыр. Енді не дейміз? Дәл осындай іс болады деп ешқашан да ойламап едім. Өйткені сол мәселе туындап жатқан, мысалы көршіміз, қылымнан бергі көршіміз, қазақ болып жаратылғалы келе жатқан көршіміз. Осы көршімізден бұған дейінгісін қайырып қойғанда дәл осы 21-ші ғасырда осындай жаңағы бейгүна халыққа осындай қолдан мақсатты түрде осындай бір сұмдық жаңағы езгі жасалады деп ешқашан ойламап едім. Өйткені біздің халқымыз ежелінен ешкімге жаңағы тізесін батырмаған халық. Ешкімді барып жаулап алған жоқ. Жаулап алушылар болды. Жаулап алуға ұмтылушылар болды. Әр кезеңде. Қызығы солар біздің елімізге жаулаймыз деп мақсаттап келіп, келгенізі бар да, кеткенізі жоқ. Келгендер сіңіп қалып, қысқасы өстіп отырды. Бұны бір қырынан қарасам, бізді бәрімізді жаратқан құдіретті иенің бір керемет хикмет деп қараймын мен өз басым. Ал енді сөйтіп отырған бір бейгүнә жаңағы көршісінің өзін жаңағы көрші ақысы, тәңір ақысы деп біледі оны. Сондай бір керемет момын халықты. Ешкімге залалы жоқ осындай бір халықты. Жаңағы оның басына мемлекет орнаған кезде заңда бүтін ғалам мойындайды оны. Мемлекет орны. Сол мемлекетінде басында мемлекеті бар халық былайшасын айтқанда. Ал енді сол мемлекеттігіне дейін біздің тағдырымызға араласып екі империя ортадан бөліп алған біздің бір бөлігімізді. Қасында мемлекет доспыз, мемлекетпіз, достық мемлекет, достықты құрған мемлекетпіз деп сөйтіп саясатында айта отыра, сол дос болған мемлекетінің халқының бір бөлігін көзінің алдында, мемлекетінің алдында осыншалықты жаныштауға бару, осыншалықты оған күйе жағу мысалы, жаңа қаралау, сөйтіп оны түрмеге жабу, бұл енді өте ауыр, шынында да ауыр. Енді осы мәселені енді расында да мінекі 3 жыл болды, 3 жыл қайланып бара жатыр. Бастағында бірден басталып кетті, бірден жаңағы бұл енді
айтса да болады, айтпаса да болады. Халық барлығы, бүтін халық емес, әлем біліп отыр. Негізі бұл мемлекеттің өз шаруасы болады, ол негізі мемлекет істеуге тиісті болатын. Бірақ мемлекет деген өзі де халықтан құралады, азаматтарынан құралады. Әрбір қазақ бір-біріне туыс, братаның баласы. Сондықтан мемлекетке көмектесу негізінде сол халықтың жаңағы басынан өтіп жатқан зобалаңды сөзсіз жаңағы бір адамдар қолына алып не болып жатқанын қалай да жаңағы қатысты орындарға жеткізу ол бір. Тіпті бір кісілікті заңдылық бұл шынын айтқанда. Міне осы орайдан барып жаңағы Серікжан Біләш бастаған ата жұрт еріктілері шықты. Ата айтып тұрғанда еріктілер. Олар шығайын деп шыққан жоқ. Олар ешбір заңсыздық істейін деген жоқ. Еш нәрсені де заңсыз істеген жоқ. Жаңағы бар болғаны сол көршіміздің біздің сол халқымыздың бір бөлігі болып отырған ортаға жүргізген саясатының кесірінен. Оларға жасалып жатқан былайсасын айтқанда адам төзгісіз үлкен жаңағы басқыншылық кесірінен, екіге бөлініп қалу кесірінен, солардың жаңағы көз жасын жоғарыға жеткізу, мемлекет қатысты орындарға жеткізу, сол арқылы бұны мемлекет, екі мемлекет бір-біріменен менен дипломатиялық жолменен шешуге, былайшасын айтқанда, соның материалын дайындап беріп отырды. Міне бұл ата жұрттың бұл халық алдында істеп жатқан өте азаматтық бір керемет еңбектері, еңбектері. Міне осының басында Серікжан Біләш тұрды. Әр қандай нәрсенің бір себепкері болады. Міне өстіп Серікжан бастаған осы топ, мен өз басым соның көптеген жиналыстарында қатысып жүрдім. Көзімізбен көріп жүрдік, біз ғана емес, әрбір бұл жерде дәлелсіз еш нәрсе болған жоқ. Мысалы, Қазақстанда бөлініп қалған біреуінің әкесі Қазақстанда, біреуінің шешесі Қазақстанда, біреуінің баласы Қазақстанда, біреуінің әйелі Қазақстанда қалып, сондай екіге жарылып, қасақана арғы бетке жаңағы осы Қазақстанның саясаты бойынша, екі елдің саясаты бойынша келіп азаматтық алған азаматтардың өзі жаңағы қайтадан шақыртылып алып, кері шақыртылып алынып, түрмеге жауылып арқылы жаңағы отбасында сондай үлкен отбасы бүлінуге алып келді. Отбасының бүлінушілігін алып келді. Бұл бір отбасы деген сөзді үлкейтіп қарайтын болса, ол мемлекет әрбір деген. Бір отбасы мемлекет отан отбасынан басталады дегенде, отбасының бүліну ол мемлекеттің қысқасы болашағына үлкен ықпал келеді. Адамның психологиялық дүниесінің өзінде адам деген әрбір деңгейге қаншалық жасайды? Мықтаса бір 60-70 жыл жасайтын адам баласы. Соның бір отбасында бір тынышшылық болу керек. Мемлекеттің мақсаты, әрқандай мемлекеттің мақсаты өзінің азаматтарына тынышшылық, жаңағы тынышшылық пен берекет, ынтымақ сыйлау. Міне осы мәселе бүлінді. Осы жерден былай ғой, бұл мәселе Қытай мен Қазақстан тарихтан бері көрші мемлекет. Әрине екі елдің ынтымақ жарасқаны бәрімізге де тиімді. Екі елдің халқына да тиімді. Бірақ Қытайдағы 3 миллион қазақты аяусыз жаныштау екі елдің достығына тиімді ма, тиімсіз ба? Әңгіме осы жерде тұр. Бұл әрине тиімсіз, екі елдің достығын бұзатын саясат. Бұл Қытай мемлекетіне де, Қазақстан мемлекетіне де екі елдің ауыс күйіс, барыс келіс, сауда айналымы, мәдениет ауыс күйіс дейді, түрлі жақтардағы байланыстарына әрине кері әсерін тигізеді. Өйткені Қытайда қоныстанған этникалық қазақтар Қазақстанға қоныс аударып, осы арада екі елдің достық байланысын алтын көпір болғандығы шындық. Бұны бәрі мойындайды. Ал енді ол жерде жасап жатқан қазаққа аяқ астынан қорлық көрсету, зорлық көрсету бұл байланысты бұзды. Қазір енді барыс келіс бірақ жоқ, Қорғас өткелін байқаңыз өзіңіз. Адамдар да жоқ, барып келіп жатқан. Бұдан кім не ұтады? Әңгіме осы жерде тұр. Кім ұтылды деген әңгіме бар. Бұл жерден біз қорландық.
халық ретінде бір қазақтыңға өте ауыр рухани соққы болды. Мейлі қай жердегі қазақ болсын, бар қазақ бір қазақ. Иә, енді осы кезде мәселен Серікжан ұлы бұл мәселені көтермеген болса, бұл қалай болар еді дегенде сұрақ келеді табиғи. Енді ойлаймын, жаңағы осы дәл осы мәселе Қытай саясатында дәл осы 3 жылдың алғашқы басталған кезінде аяқ астынан шыққан нәрсе деп есептемеймін өз басым. Бұл жоспарлы түрде жасалған, бұрыннан жасалынып, қысқасы жаңағы жасалынып, соның бір уақыты сол жаңағы осы жерге келді де. 17-ге тура келді дейсіз. Менің ойымша жаңағы Қытай қазақтың менталитетін біледі жалпы. Енді ол тәуелсіздік алған Қазақстанның халқы қазақ болғанына қарамастан, олар бұрынғы менталитетінен басқашалау, яғни еуропалық, батыстық, кешегі Совет одағының идеологиясы деген сынды үш, және өзінің ұлттық көзқарасы деген секілді 4 идеологияның ортасынан өсіп шыққан халық. Тура мына Қазақстанның қазіргі халқышы. Оның көзқарасы тура бұрынғы қазақтың көзқарасы деп қарауға болмайды. Міне, осыны да олар білген. Біліп, менің ойымша 25 жыл осы мәселені зерттеген олар. Бұрынғы қазақтың менталитеті, өзінде тұрған қазақтың менталитеті, бұрынғы қазақтың менталитетіне жақын болады оны. Соған қарамастан, олар өздері 30 жыл оны езгіде ұстады, бұлай, рухани езгіде, сана сезімін өзгерту, таным түсінігін өзгертуге күресті де, одан бір белгілі дәрежеде өзгеріске түскен қазақ болды. Бірақ бәрібір оны білетін, қазақтың мөлшері осындай көзқараста халық деп ше. Барлығын қай нәрсеге қалай көзқарас, қалай қарайтұғындығын ше. Ал енді бірақ Совет одағының жаңағы қол астында тұрып барып тәуелсіздік алған мына Қазақстандағы қазақтардың көзқарасының қалай екендігін, қалай болып өзгергендігін олар зерттеу үшін 25 жыл жұмсады. Менің ойымша ол одан осы 25-тің алғасында бастап кетуі мүмкін еді де. Бірақ осы 25 жыл жұмсап, осы жердегі қазақтың жалпы түсінік деңгейін, нені қалай қарастыратындығы туралы олар зерттеп қарады. Себебі қараңыз, қазаққа тисе қойған жоқ. Тисе қойған жоқ. Себебі қараңыз, ол алғаш тәуелсіздік ала қалған күннен бастап осы Үрімжінің өзінде жаңағы Назарбаевты зерттеу орталығы ашылды да. Ол 5 өлкеде ашылды. Соның біреу жаңағы осы Үрімжіде ашылды мысалы. Сөйтіп сол ең алғашы тәуелсіздік ала қалғаннан кейін президенттің көзқарасын зерттей бастады. Бұл менің жаңағы идеямның дәлелі. Одан кейін жаңағы алғашы келіп жатты. Адамдар келіп жатты. Қарасаң сауда істеп жатқан сияқты. Енді бір қырынан қарасаң, олар алғаш қандай сауда істеді, не істеді? Бұлай белгілі дәрежеде сауданы да істеді, және жаңағындай жаңағы зерттеу жұмысымен айналысты да. Қазақстанда келгендер, бірінші келгендер қайта шығып кетті ғой. Шығып кетті. Қарап отырдық мысалы. Шығып кетті солар. Неге шығып кетті? Сосын мен тағы қайта толқын келіп жатты. Бұл жаңа көзқарасымның неменесі. Дәлел мысалы. Міне, сөйтті де бұлар жеке адамдардың шейін қолынан келісінше жаңағы зерттеп көріп, жалпы бір көзқарасқа келді. Қараса бізден мүмкін көп нәрсеге кішкене бейғамыра жаңағы әлгі қазақшылық көзбенен ешкімді жау санамайтын көзбенен қарайтұғын әлі де бір жан дүниесінде қазақтық болмысы соншалықты өзгермеген жынды айтқанда. Ешкімді де жау санамайтын, жауының өзінен достық іздейтін бір психология қараса мына Қазақстандағы халықта да сол тұр да. Сосын көп нәрсеге сабырмен қарайтұғын жаңағы. Серікжан айтып ше, жаңағы санынан ет кесіп алсаң да жаңағы қысқасы қозғалмайтұғын дегендей. Сондай бір сабырлылықты жаңағы сезінді де, өздерінің мақсатын жүргізіп кеп қалды жаңағы. Бастап кеп қалған кезде қараса біз барлық нәрсеге Қытайдың әрқандай нәрсесінің ол алдын ала бұдан да тыс бұл заңды түрде жаңағы қол қойдырылып екі жақ келісімге келіп алған нәрселер болды. Ішкі
ісіне араласпаймыз ешкі мемлекеттің деген секілді. Ең бірінші сөз ішкі ісіне араласпау ешкімнің. Осыған айбатып қол қойдырып алғаннан кейін енді бастап қалып қараса бір нәрсе келсе ол ішкі ісі болып қала беретін болып қалды. Мұны керек десе біздің әзірге шейін тіпті біздің кәдімгі биліктің аузынан айтқызып үлгірді ғой. Иә, айтқаны бірақ бұл қалай қарасаңыз да бұл Қытайдың ішкі ісі болып есептелмейді. Неге десеңіз, ол жерде бір адам зардап шексе, мына жақта Қазақстанның пәлен азаматы зардап шегіп отыр бір адамның кесірінен. Иә. Бұл енді әртүрлі біреудің баласы барады сол жерде, қамалып қалды. Яғни оның бір жақ Қазақстанда тұр. Қазақстанда тұр. Қараңыз, ол баланың әкешесі Қазақстанда. Қазақстанда. Ол қалай Қытайдың ішкі ісі болады? Қалай ішкі ісі болады? Жоқ, енді ол соны. Оған халықарада мынандай не бар және? Мынау шекара аттаған ұлттар деген бар. Иә. Мәселен, біз сол ұлтқа жатамыз. Біз 40 мемлекетке тараған қазақпыз. Қазақтың мәселесі бір мемлекеттің мәселесі болып есептелмейді. Қазақ мәселесі халықаралық мәселе. Иә. Бұны алау басынан кейбір адамдар бұны қазақтың мына мәселесін жаншылып жатқанымыздың халықаралық дауға айландыруға болмайды дейді. Сен жер бетінде бір қазаққа тиіссең болды, ол халықаралық дауға айланады. Немесе жаңағы 40 мемлекетте қазақ болса, 40 мемлекеттің де өз ішкісі және Қазақстанның да ішкісі болып есептеледі. Ол халықаралық шарт болады. Ол табиғи. Болса да болады, болмаса да болады. Ол солай жұмыс. Ол халықаралық заңдар аясында шешіледі. Бұл жерде Серікжан Біләшұлының ең үлкен еңбегінің бірі осыны халықаралық деңгейде шешуге ұмтылу болып отыр да. Сіз қалай қарайсыз, бұл бірінші өз мемлекетімізге күш салып салмақты салып жатып алған жоқ ешкім. Серікжан осы жағында еңбегі өте зор деп ойлаймын да. Еңбегі ересен екендігін біздің жалпы қауым қазір бүтін зиялымыз бүтін мемлекетіміз біліп отыр, бұны білмей отырған жоқ. Бірақ біздің жаңағы келісімдер жаңағы осы уақытқа шейінгі. Мен жаңағы нәрсені неге қозғап жатырмын? Жалпы осы мәселені Қытай қозғау үшін оның барлығын алдын ала жаңағы қысқасы жаңа заңдастырып, қысқасы жаңағы келісімдер жасау арқылы, келісімменен келісу арқылы бұны осы істі бастаған кезде жаңағы келісімдер алдынан шығатын қылып өстіп жаңағы дайындалған. Оны қысқасы бұған біз ешқашан Қытайдан ондай нәрсе шығады деп ойлаған жоқ. Ойламағаннан кейін жаңағы достық тұрғысынан бір сондай бір жақын көрші, тату көршіміз деп бұған қол қойып, енді аяғына келгенде бұл нәрсе алдыдан шықты. Дәл сөйтіп кеп бастап кеп қалған кезде бұл жалпы мына біздің осы тұрғылықты елден мұндай мәселе шығады деп ойлаған жоқ. Бірақ осы біздің Серікжан бастаған атажұрт азаматтар өзіміздің халқымызды құтқару негізінде құтқаруды жан дүниесіменен сезініп, мұны жаңағы мынандай болып жатқан нәрсені тоқтатайық, мына халқымызды өзіміз құтқарып алайық деп мемлекетіміздің алдына былайшасын айтқанда іс қойды мінекей. Жанды фактілер қойды. Бұл жерде әрбір адамды сондай сауаттылықпенен жаңағы аты жөнін жаздырып, адресін жаздырып, барлығын күн өткен сайын тіпті қарап отырдық қой, күн өткен сайын ешбір заңсыздыққа жол бермей, барлығын заңды түрде жасады. Міне оны өзіміздің мемлекетімізге де ұсынды және үлкен жаңағы әлемдік халықаралық деңгейде де көтерді мінекей. Өстіп көтеріп бұл қысқасы бұл әлем білмейтұғын жаңағы Қытайдағы генесистік саясаттың қорлықтың бетін ашты. Және ол жерде қанжылаған түрме, олар алғашы оны өздері жасырып еді, аяғына келгенде мойындады жаңағы солай екендігін. Міне осының барлығы тікелей жаңағы ол Серікжан Біләшұлының жаңағы жасап отырған жұмыс екендігін, бұл енді біз ғана емес, біздің тіпті мемлекетіміз ғана емес, әзір халықара көріп отыр. Дүние білетін бар адам, көзі көретін, құлағы еститін бар адам сараптай білетін әңгіме деп айтсақ болады ма? Иә. Бүкіл бәрі интернет желісінде толып тұр. Оны біле алмаса еді, бірақ жаңа факттер айтылды. Бұның бәрі Серікжанның заңсыз жұмыс істемегендігі, заңсыз жұмыс істемегендігі емес, әуелі ел үшін қаншалық еңбек еткендігін көрінісі. Оның бәрін есі түзу адам біліп көріп отыр, көріп біліп отыр. Яғни көргісі келмейтін, естігісі келмейтін, білгісі келмейтіндерді есепке алмағанда есі түзу адамның бәрі біледі. Қазақтың мына ғасырдағы мына қасіретінің алдын алу, тоқтату
да Серікжанның өлшеусіз еңбегін бәрі біледі. Бірақ енді бұл жерде 3-ші айдың, яғни Наурыздың 10-шы күні Серікжан Біләшұлын Астана қалалық ішкі істер департаменті Алматыға келіп ұстап алып кетті. 15 адам жатқан жерінен түнде таңға жоқ ұстап алып кетті. Қазір Астанада үй қамақта отыр 2 айлық шартты мерзіммен. Енді сонда ол осындай заңды жұмыс істеп жатқан, осындай әділетті жұмыс істеп жатқан адамды біздің билік не үшін ұстап алды? Осы уақытқа шейін Серікжанды егер жаңағы әзірге сияқты мақсатта болған болса, оны чу деген дақ жаңағы көп ұзатпай ақ бұны ұстауға тиісті еді егерде. Егер ода бір қателік болған болса. Ал енді 3 жылға дейін менің ойымша бұны мемлекет осының істеуіне жол қойды. Осылай істеуі дұрыс екендігін мемлекетті көріп отыр. Және тіпті мемлекеттің әрбірдің әлем алдында беделіне де жұмыс істеді бұл жерде. Ол мемлекетке керек болып тұрды. Мемлекет жұма жоқ бұл жерде ешқандай қателік көрген жоқ. Өйткені бұл саясат үшін жаңағы ана мемлекетпен саяси жақтағы жаңағы байланысты, достықты ұстау керек болды да мемлекет. Бірақ олардың істеп жатқан жаңағы ана анандай жаңағы заңсыздығын мына мемлекеттің ішіндегі ерікті жаңағы ерікті мемлекеттің бір ерікті азаматтарының ананы айтуын сен екеуміз доспыз, бірақ сенің мемлекетіңде мына нәрсе бар, мынаны істеп жатырсың, мынаны істеп жатқаныңды міне мына адам көрсетіп жатыр, міне мынадан жай бұқаралық деп жаңағы сондай бір әділеттілікпен істеді біздің мемлекет былайшасын айтқанда. Халықараға екеуі дос екен, екеуміз доспыз, бірақ мына нәрсені сен істеп жатыр екенсің ғой. Мынауыңды ол Серікжанның былайшасын айтқанда Серікжанның істеп жатқан жұмысы менен мемлекет өзінің мақсатын айтып тұрды Қытайға. Сен анауыңды тоқтат, екеуміз доспыз, көршіміз, бірақ анауыңды тоқтат деп айтып тұрды. Сосын белгілі бір кезеңге жеткен кезде екі мемлекеттің арасындағы тағы да бір толқын деп айтамыз ба, тағы бір деңгейге көтерілген саяси байланысқа тура келмеген жерден мұны үзді менің ойымша. Серікжанды тоқтата тұруға тоқтату, тура тоқтату тек Серікжанды тоқтату менен тоқталатындығын әбден сезді де. Ендігі әңгіме билік тарапынан Серікжан әзір үй қамақта отыр. Ен Серікжанды босатады деп ойлайсыз ба? Меніңше босатады. Босатады. Босатудан басқа оның жолы жоқ деп ойлаймын. Себебі біздің мемлекетімізде қызығы, біз 25 жыл, 27 жылға дейін біз өзімізді әлемге танытамыз деген бір сондай бір ұран сияқты нәрсе бар болады. Қысқасы қазақты әлем таныса екен, қазақ мемлекетін әлем таныса екен дегенде бір біздің жаңағы сондай бір ындынымызда нәрсе бар болатын. Ол енді бір адам оны жаңағы әнімен танытады, енді бір адам бокстағы жаңағы жұдырықпен танытады деген секілді. Сол таныту тұрғысынан да менің ойымша әлемді таныту тұрғысынан Серікжан әлемге Қазақстан деген мемлекетті ше, оны сондай жаңағы жан саны аз болғанына қарамастан ол сондай парасатты және сондай намысты халық екендігін, ешқандай әділетсіздікке төзбейді ол және ешкімге әділетсіздік жасамайтын халық екендігін көрсетті. Және демократия деген нәрсеге біз қол қойғанбыз. Осы демократия деген нәрсенің біздің елімізде бар екендігін Серікжан бір қырынан емес, мың қырынан деді. Әлемге көрсетті. Және өте сауатты жаңағы 21-ші ғасырға тән өте сауатты зиялы халық екендігін көрсетті. Және зиялы мемлекет екендігін. Міне осындай өте биік жерден көрсетті Серікжан. Оны әлемнен келіп жатқан жаңағы бүтін әлемдік ақпарат жүйесінің Қазақстанға көз тігуі ғана емес, Қазақстанға келіп тура осы Серікжан Біләштан және Атажұрт ұйымынан жаңағы сұхбат алып және сол жердегі істеп жатқан әділетті істерді әлемге паш етуінен көрінді.
Сөйтіп, әлемде 21-ші ғасырда жасалып жатқан сұмдық бір генетистік саясатты, жер шарында болып жатқан бір сұмдық бір алапатыстың бетін ашты. Бұны біздің Қазақстан ашты деп айтуға болады бұны. Осы Серікжан арқылы біздің күлді біздің Қазақстан деген жер бетіндегі Қазақстан деген мемлекет ашты деп қараймыз. Бұны тура осылай қарауға біздің толық неміз бар. Өйткені ақпарат деген немене әрқандай мемлекетте ол төртінші билік. Біздің мемлекетімізде төртінші билік деп аталады. Яғни қазір әлемде ақпараттық соғыс бір жүріліп жатқан бір кезең. Сондықтан енді осы кезеңде Қазақстан Қытайдағы қазақ қана емес. Қытайдағы күллі мұсылман ғана емес. Бүтін жаңағы қысқасы христиан бар, еврей бар, қысқасы дін атаулыға бір жеке бейгүна адамдардың дінге сеніміне қарсылықты жасаған мемлекеттің сол жағдайын әшкереледі. Ол және Тибет сияқты үлкен бір жаңағы халықты жаңағы жойып жіберуге қарай күресті. Ұйғыр сияқты халықты жойып жіберуге қарай күресіп жатыр. Қырғыз дейсің бе, қысқасы сол жерде Қытайдан басқа мұсылмандық сенімі бар халықтың барлығына шабуыл жасалды. Тек қана жай шабуыл емес. Геноцидтік жойылды. Осы мәселені Серікжан әлемге паш етті. Немесе Серікжан деген ол Қазақстан деген мемлекеттің азаматы. Немесе біздің еліміз сондай демократиялық халық. Дос болсаң доспыз, бірақ сенің мына қателігіңе біз төзіп тұрмаймыз. Мына қателігіңді біз мойындамаймыз. Мына қателігіңді тоқтат деген мемлекетпіз біз. Осы сөзді Серікжан айтты. Осы сөзді. Міне, немесе ол Қазақстан болып сөйлеген. 1,5 миллиард халқы бар, ал қызыл Қытай империясынан біздің қорықпайтындығымызды көрсетті ғой Серікжан. Оның алдында қаймықпайтындығымызды. Сан есеп өлшемейтіндігін көрсетті. Ешқашанда адам баласын біреудің санының көптігі және біреудің құралының басымдығы ол өлшемейді. Қазаққа қиянат жасалса қарап жатпайтындығын. Осы жер бетіндегі халық жасап келе жатқаннан бері қазақтың жан санының қай кезде қаншалық аз көп болғанына қарамастан жасап келе жатқан бір халық бар. Сол әзір Қытай мемлекетін 1 миллиард халық десек, онда біз жер бетінде 20 миллион, 15 миллион, 18 миллион халық болсақ, ендеше сол 1 миллиард халықпен біздің 18 миллион халықтың ешқандай да кемдігі жоқ және оның мүмкін артықтығы жаңағы. Өйткені ешбір халыққа біз жаманшылық жасамағанбыз. Келгеннің барлығын құшақ жайып қарсы алды. Кешегі соғыстың өзінде біздің Қазақстанға қаншалаған халықтар келіп, бір қазақ деп аталатын жалғыз халықтан тұратын мемлекетте қазір жүздеген ұлттың жасап жатуы осы қазақтың құшағы, осы қазақтың мейірімі болады ғой. Сол мейірімі оның күші болады ғой. Осы халықтың жан дүниесіндегі мейірімі, адамгершілігі оның күші болады. Осыны көрсетіп тұр. Сөйтіп біздің Серікжан арқылы Қазақстанды әлем әрі демократшыл мемлекет ретінде әрі жаңағы досыменен дос болып тұра алатын. Қысқасы сенің бір жеріңді кесіп алып тастайтын халықпенен де мемлекетпен де дос болып тұра алатын халық. Соншалықты бір парасатты көрсетіп отыр. Бұл біздің мемлекетімізге соншалықты плюс болды шын айтқан. Бұл мәселенің шығы. Енді осыны жасап отырған осы біздің азаматымыз мінекей. Қытайдағы қандастарымыздың жағдайы не болады? Енді бұл әңгімеде бұл әзір халықарада ешкімге жасырын нәрсе дүние болмай қалды бұл. Бүкіл қырып, жойып, бір жолата жойып жіберу мақсатында геноцидтік саясат жүргізіп жатқандығы ешкімге әзір жасырын емес. Бүкіл халықара білді. Енді ары қарай ол жердегі біздің қандастарымыздың тағдыры не болады деп ойлайсыз? Енді
мынау Серікжан ұсталған 25 күндей, 26-27 күндей уақыттың аралығында, бір ай болды, яғни бір айдың ішінде Қытайда жағдай қайтадан өзгере бастады. Иә. Кәдімгідей босап, былайшасын айтқанда паспортын беріп елдің, сөйтіп кәдімгідей дұрысталып, келе жатқан бір жылылеп байқалып еді. Артынан қайтадан жаңағы ожақтағы туысқан туғандардан келіп жатқан хабарлар қазір жағдай қайта өзгерген. Қайтадан жаңа керек десе үйлерге туысқандар жіберілді. Тырнақшаның ішіндегі туысқандар жіберілді. Туысқандар жіберіліп кәдімгі былайшасын айтқанда Қытай өзінің осы мәселені алғашы бастаған кезінде қайтадан ауысып отыр. Сонан кейін мына Алтайдың кейбір аудандарынан қазір осы 2-3 күн бұрын шыққан мәлімет, ол енді әлем көріп отырған мәлімет, мысалы Чингілден қой деймін, 13 азамат қой деймін шамасы. Соны бірден сотын жаңағы соттап жатқан жерінен ақпарат келіп түсті, иә? Оны ешкім жасаған жоқ жаңағы. Сөйлерде қызығы жаңағы сотты түсіріп жатқан өз қазақ азаматтар екен. Судияларға, соларға жаңағы сотты оқытып жатыр, да, мысалы. Сөйтіп жаңағы алдын 20 жыл, артын 1,5 жылға соттап жіберіп жатыр. Оларға тағылған жала не деген қызық. Жаңағы қарақол дейді, да? Қарақол. Қарақол дейді. Сонда бұл қысқасы тыпыр еткен нәрсенің бәрін бақылап отырған. Бүтін жерге камера қойып, қысқасы бүтін елдің соткісіне шейін барлығын, қимылының шейін, тіпті кейбір өздері күдікті деп, өздері күдікті деп есептейтін адамдардың тіпті үйіне шейін камера қойып. Үстіп бақылап отырған ел аяқ астынан сол жерде бір қарақолдар пайда болып кетіп деді. Осындай мәселені шығарып енді жаңағы жігіттерді топ-тобымен, және олар қазақтар екен бірыңғай, сөйтіп топ-тобымен жаңағы соттай бастады. Енді бұл қысқасы өте қорқынышты мәселе. Енді біз осы Серікжан азаматымызды ұстап алудың айналасында қоғамдық ақпаратта жаңағы дипломатиялық жолмен шешінеді бұл мәселе деген көзқарастар ортаға шыққан. Енді осыны дипломатиялық жолмен енді мемлекетіміз шешуі керек бұны. Шешуі керек. Енді негізінде біз шеттегі қазақ, біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сөзінде де бар. Барлық қазақ жаңағы Қазақстанның қысқасы, Қазақтың азаматы жаңағы, біздің азаматымыз деп осы мазмұны соған келетін сөздері бар болатын. Енді сонда өжерде дегеніңіз санақ бойынша жаңағы былай мемлекеттік айқын немеле бойынша 1,5 миллион дегеніменен, бірақ қараңыз, 86 жылғы санақта 1,110,000 деген. Бұл қызығы одан кейін 40 жылдан кейін, 42 жылдан кейін ол тағы да сол 1,000,000. Сол мен таңғаламын да, бір мұна мұздатқышқа салып қойған бір мұздатып салып қойған зат болса ол, жарайды, оны 100 жылдан кейін алсаң да сол ауырлықта ол өспей сол күйі тұратын нәрсе. Ал енді халық саны олай есептелмейді ғой. Оның үстіне Қытайда үш аймақ, Іле, Алтай, Тарбағатайдан тыс Қомыл аймағында, Санжы облысында, Үрімжінің ауданында, айналасында аймақ, өңірдің барлығында қазақтар бар. Және олар Қытайда жоспарлы ұлт саясаты жүргізіліп жатқан кездің өзінде 3 баладан алады. Ана 2 бала деген ол қаладағыларға қаратылған. Қаладағы және кадрларға қаратылған. Ал 3 бала деген ауыл қыстақтағы малшы егінші қазақтарға қаратылған. Сондықтан ол жерде ол 1,5 миллион халық емес ол. 3 миллион халық. Шүбә жоқ, 3 миллион тіпті мүмкін одан да көп болуы мүмкін. Сондай халықты енді жағындай бір жағынан
олардың бүтін мектебін жапты. Бұл мәселені біз осы жерде қойып айтуымыз керек. Бүтін мектеп, мемлекет тұтас Қытай тілінде сабақ өтілетін болды. Бүтін сол жаңағы 4-5 аймақтың өзінен тұтастай, жаңа біздің халыққа ғана келген нәрсе емес ол. Өз сол жердегі бүтін мемлекет бір ақ тілде сөйлейтін болып жасап жатыр да. Бұл қазақтағы да келді. Бүтін мемлекеттің бәрі тілдің бәрін жауып болды, мектептің бәрін жауып болды. Тіпті осы 3 жылдағы Қытайдағы осы саясаттың ішінде бұл жерде оқулықтың бәрін өртеу деген мәселе шықты. Қазақ оқулық қазаққа тән осы азылыққа тән оқулықтың бәрін өртеп тастады. Өртеп тіпті кітаптардың өзін өртеп жатыр. Бұл нені белгілейді? Бұл тұтасы менен жаңағы Қытай тіліне қарай бейімдеу. Жаңағы халықты мына тіпті қарсы келді деген түрлі айтау жаңағы Қазақстан менен өзінің дос мемлекеті менен барып келген біреу болса болды, оның барлығын жаңағы түрмеге жабу, оның барлығын жаңағы қылмысты күдікті адам ретінде қараумен бірге одан да тас біз әзір айтылмай қалып жатқан нәрсеміз, олар тілді бірден жапты. Иә, сонда бұл енді осы алдыңғы 10 жылдың өзінде бұлар әдебиет пен тарихты ғана қалдырған. Яғни ол жердегі балалар әдебиеттен тарихтан бас, осы әзіргі биыл осы оқу бітірген балалардың бәрі тек әдебиет пен тарихты ғана қазақша оқығандар. Қалған пәннің барлығын қытайша оқығандар. Енді осы былтыр күзден бастап қалғанның бәрі 100% қытайша оқиды. Демек ендігі буын менен аздаған жаңа үлкендер ғана қазақша сөйлейді, осы тірі жүрген осы біздің жасымыздағы үлкендер ғана қазақша сөйлейтін, қалған ұрпақтың барлығы қытайша сөйлейтін. Енді осы саясат өрістіп тұра беретін болса, енді 15 жылдан кейін өз жерде қазақ іздеудің қажеті жоқ. Иә. Өзінен өзі жаңағы. Жаңағындай саясат бірінші. Оның сенімін алып тастаса, жаңағы ұлттық бүтін жаңағы ұлттық құндылықтардың барлығын жойса, өйткені ой өрнектен тартып отырып барлығын жойып жатыр. Түнде ғана бір жерде болдым, жаңағы кеше бір азамат көшіп келген. Сол азаматтар айтып отыр жаңағы, мынау арғы текес, мына іле өзен өзі осы Қазақстаннан басталып Қытайға барып Қазақстанға қайтып келетін өзен өзі. Соны халық қорқытқаны соншалықты халық барып түндерде барады екен де жаңағы. Мұнда тіпті Құран дейсің бе, астапыралла. Өзінде қазақша кітаптар, Қазақстанның кітаптары болса, Қазақстаннан Қытай өз бір мезгілде көп деген ақын жазушылардың кітаптарын басқан. Энциклопедияға шейін басқан. Сондай кітаптың барлығын апарып жаңағы іле өзеніне лақтырған екен. Онымен тыс жаңағы қазақтың ой өрнек қысқасы қазаққа ұлтқа тән нәрсенің барлығы осы алдыңғы 20 жылда бұл өркендеген. Мысалы жаңағы керек десе бір жай намаз, керек десе мынандай жаңағы төсек жапқыш, жүгі жапқыш деген секілді тіпті ой өрнек ағаштан жасалған ой өрнек осының барлығын апарып жаңағы өзенге лақтырған екен. Қазақта сүйсана жаңағы өзен Құдайдың құдіретіменен енді о да өзінде тасталған нәрсенің өзін ол барлығын ағыза бермейді. Құдайдың құдіретіменен ол су неғұрлым шетке шығарып тастайды екен өзі. Сөйтіп әгі жерде дейді өзеннің екі шетінің барлығы жаңағындай ұлттық бұйымға дейді, жап жаңа дүние дейді барлығы. Ананы естігенде мысалы адам жанын шыдамайды дейді. Осындай нәрсе. Демек ұлтқа тән бір құндылықтар бар ғой. Сондай нәрсенің барлығын қазір ана саясаттың қатты ықпалынан халық өзінен өзі жаңады. Аналар өздері де жоғалтқан, ал халық өздігінен апарып қояды. Сонда сөйтіп, яғни бүтіндей бірыңғай жаңағы Қытайға, Қытай ұлтына бірыңғай жаңағы қосылып кететін неменеге дайын қалған ана халық. Бұл ол халықтың жаңағы сорлылығынан емес. Бұл ана кері ықпалдан, қысымның жаңағы. Иә, саясаттың. Тепсенділік дейді ғой жаңағы. Өте езгі, қатты қысымның кесірінен осындай болып отыр. Сонда енді мұны қайтуымыз керек мысалы. Біз жан санымыз соншалықты көп халық емеспіз. Және біз бәрі бір бірімізбен туысқан халықпыз. Бір үйекке жарылып отыр қазір Қазақстанға келген неше 100,000 адамның отбасы жарылып қалды. Яғни жаңа өзіңіз айтқаныңыз өте дұрыс жаңағы. Оларды олардікінің Қытайдағы мәселені Қытайдың ішкісі дейтін болсақ,
Қазақстан азаматтарын бөлініп қалған Қазақстан азаматтарын кімнің ісі деуіміз керек? Ол біздің ішкісіміз ғой. Ендеше біздің ішкісіміз оның біздегі қалғанына ғана жүре ме? Жоғалды ана. Мысалы, біреудің әйелі со жақта. Сонда мына біз ішкісіміз деп мына өзімізде қалған еркегін ғана алып қаламыз ба? Оның ғана кетіп қалған балашаға сан жерде жатқан балашағасы кімнің адамы болады? Әйелі кімнің адамы болады? Біреуінің ері жатыр, ол кімнің адамы болады? Яғни бұл екі мемлекеттің де ішкісі. Ішкісі бұл енді қосып дегенде халықаралық мәселе екендігіне шүбе жоқ енді. Сондықтан мұны мемлекет шүбе жоқ қолға алу керек. Қолға алу керек. Серікжан азаматымызды босауын біз талап етеміз. Неге? Ол келіп осы еліміздің осы жаңағы үлкен мәселесіне атсалсын. Неге дегенде, ол оның қыр-сырын ең білетін маман қазіргі. Біздің осы қазақтың осы қазіргі Қытай қазағының мәселесінде ол ондай білетін маман жоқ бізде. Және ол жұмысты өте сауатты жүргізді. Және ол мемлекетке ол жағынан үлкен көмегін жасады. Айтып отыр ғой, мемлекеттің беделіне үлкен көмегін жасады. Енді бір мәселе. Сол көтерілген беделіміз халықарада. Қысқасы, ешқандай жаңағы әділетсіздікке жол бермейтін халық екеніміз, жол бермейтін мемлекет екенімізді бір қырынан керемет айқын көрсеткен мемлекет ретінде біз көрініп едік әлемге. Иә, мысалы, жаңағы ешкімге қарсылығы жоқ. Жаманшылығы жоқ. Және ешкімнің жамандығын жаңағы қабылдамайтын. Сондай бір әділетті мемлекет ретінде көрінген беделіміз енді қазір халықаралық ақпараттардан көріп жатырмыз. Бізге өте ыңғайсыз жаңағы Қазақстанның әдірісіне өте ыңғайсыз жаңағы ақпараттар тарап жатыр. Неге жаңағы Серікжанды осы ұстау барысындағы әрекеттің өзіне олар әлем таң қалып қалған. Ол енді оған дейінде оны іштер шақырған кезде сақшы шақырса сақшыға барып жүр. Қауіпсіздік шақырса қауіпсіздікке барып жүр. Ол барлық нәрсесін айқын айтып жүр ғой. Және әр сөзінде, әр лексиясында міндетті түрде біз мемлекетпен біргеміз. Президент саясатымен біргеміз. Заңның ешқандай неменесіне біз қарсы емеспіз. Және ешқандай заңсыздыққа жол бермейміз. Ешбір адам ешкімнің сөзіне еріп, жаңағы заңсыз бір нәрсе істеп қоюдан абайлаңдар дегенді айтып отырған азамат қой. Енді сүйтіп отырған азаматымыз міне аяқ астынан кәдімгі бір қысқасы бір сұмдық бір қылмыскерді жаңағы жасырынып жатқан жерден барып, қысқасы ғарыштан жаңағы неменемен көріп тұрып барып басталғандай және бір адамға 15 адам барып отырып енді ұстап есіктің шынжырын үзіп жаңағы біраз жерін қанатып қысқасы сөйтіп алып кету мына әлемде біздің жаңағы жинаған жаңағы сондай демократ диалы мемлекет екенімізді көтеріп биікке қойған деңгейімізге нұқсан келтірді. Тәуір өте ауыр ұңғайсыз сөздер айтылып жатыпты. Бұл енді өте біздің қысқасы әлем алдындағы біздің әгі имиждем шөді ғой жаңа. Бет бедел дейміз бе? Қазақша біз бет беделімізге біздің ықпалымызға кересер тигізіп жатыр. Және күнде ақпаратты қарап отырсақ, Серікжан туралы ондаған дүздеген жаңағы материал көре алатын болып отырмыз. Бұл таң қалатын нәрсе керісінше мүмкін бұндай жер шарында дәл осындай дүмпу қозғалған бір тұлға болды ма екен деп те қарайсың. Тіпті қазақ ретінде қуанам мен. Не деген мына азаматымыз, не деген жаңағы ықпалға келді. Мына Құдай тағала не деген биік ықпалға көтерді. Бұл біздің бір бейгүна халық едік, осы арқылы біздің халқымыздың өз бет-беделін көтерді ғой мына Алла тағаланың енді бұл жерде Құдай тағаланың бір берген бір абырой мынау шынын айтқанда. Сондықтан халықара міне таяуда ғана осы бір екі күнде ме екен жаңағы Америка және Еуропа одағы
осы тек осы Серікжанды талқылау бір несін өткізген жатыр. Бұның өзі тоқтамайтын процесс бұл. Осы Серікжан қалай шешілуіне байланысты біздің ықпалдарымыз. Әлемдік ұйымдар талқылап жатыр, енді біздің билікте талқылап жатқан болуы мүмкін. Талқылап жатқан болуы мүмкін, ол біз енді билігімізге сенеміз. Бұл жердегі әңгіме Чуба жоқ, енді оны жаңағы сотқа жібермей ақ ол азаматымызды қоя беретін шығар деген үміттемін мен. Неге дегенде оны жаңағы бір нәрсені де әгінде үлкен мақсатта жаңағы тоқтату мақсатында ұстады деп есептейміз өз басымыз анализде. Енді бір нәрсені ұстату үстінде бір дәлел өздерінің ұстап отырған нәрсесіне қарасақ та ол жерде мысалы жаңа дихат деген сөзді алға тартыпты. Қызығы ол ондағы айтылған сөз тұтас бүтін адам көріп отырған сөз, тыңдап отырған сөз. Джихад деген жерінен ғана кесіп алып жаңағы оның артында джихад деген жаңағы қару алып соғыс емес. Сендер жаңағы біздің айтып отырғанымыз ақпараттық жаңағы мына Қытайдың генесестік саясатына жаңағы қарсы екенімізді мына қысқасы жаңағы қалам арқылы мына жаңағы арыз арқылы жеткізу деп айтып отыр. Және екінші сөзі, егер мемлекетке, мемлекеттің мүддесіне сатқындық жасаған, ол менің өзімі туған бауырым болса да, оны мен өз қолыммен өлтірер едім деген сөз. Бұл сөз адам өлтірем деп айтты деп жаңағы артынан шығады. Ондай сөз емес. Бұны енді мұндай бүтін бәріміз саналы, енді саналы қазір біз. Жоқ, сатқындық жасаса мемлекетті өлтіреді. Қазақстанның халқы да саналы. Әлем саналы қазір ше. Бүтін ақпарат бәрін көріп тұр. Оны сен үйтіп айта алмайсың, артынан айтады ғой жаңағы. Ана сөйтіп айтады, артынан барып жаңағы егер ол мемлекетке сатқындық жасаса, мемлекеттің мүддесіне қарсы келсе деп тұрып айтып тұр. Бұл деген сөз не? Біз тап таза болайық деген сөз ғой. Тап таза жаңағы ұлт ретінде тазарайық. Ешқандай сатты мемлекетімізге ешқандай кері ықпал келетін нәрседен ада таза болайық біз. Осындай бұрында біздің халқымыз сондай еді, қазір де біз сондай халықтығымызды сақтап қалайық деген сөз ол. Ол деген әрбір деңгейден ұран ол, шынын айтқанда. Біз әрбір азаматымызға, бала шағамызға түсіндіретін нәрсе бұл. Енді осы қырынан қарап келсең де жаңағы әлем мұны бәрі көріп отыр. Ол Серікжанның дәл осыны айтып отырған сөзі ол өз Серікжан ұстаздардан бір ай бұрын ол халықараға таралып халықара біліп тұрған сөз ол. Сондықтан бұл енді бұл мәселеден де ешқандай бір негіз жоқ. Негіз жоқ. Қылмыс құрамы. Сондықтан енді бұл мәселені ушықтырмай мемлекеттің беделін сақтауымыз керек шынын айтқанда. Мемлекеттің беделі бұл әзір Серікжанның жеке беделі емес. Жоқ, жеке жұмыс орнынан қалды. Бұл қазір үлкен бір саяси нәрсеге айланды. Бұл мемлекеттің емес, бүтін халықараның алдында бір қысқасы бір үлкен бір дұрыс шешілуі тиісті нәрсеге айланып қалды. Сондықтан Серікжанды ол жай бір Серікжан екен деп қарап қалмау керек. Серікжан мәселесінде дұрыс мемлекет мұндай шүбә жоқ, біздің мемлекет зиялы мемлекет болған шешеді деп ойлаймын. Біздің мемлекеттің атағы мен абыройы тұр, қазақ халқының ары мен намысы тұр ар жағында. Сосын қанды көз жас тұр ана жақта. Иә, шешілуге тиіс. Шешіледі деген үміттеміз. Оның үстіне мына заңгері де айтып отыр осы мәселені, заң көзімен қарап мемлекеттің заңыменен, кәдімгі мемлекеттің заңымен қарап отырып бұл жерден ешқандай бір ұстап алуынан заңдылық көріп тұрған жоқ. Иә, содан енді бір жағы ол Серікжанның мәселесі, және бір жағынан Қазақстанның ішкі мәселесі емес, және бұл халықаралық әңгіме болып отыр. Қазақстанның бұл жерде Серікжанның істеп отырған ісі, атқарып отырған жұмысы Қытайдағы қазақтың мәселесі. Қытай қазақ мәселесі әзір халықаралық дауға айланып болды. Серікжан осы жұмыспен айланысып отырған адам болғандықтан Серікжан ісі де халықараланып тұрған іс. Бүкіл әлемдегі қаншама кісілік құқық ұйымдары, қаншама демократиялы елдер бұл іске бар назарымен аударып отыр. Және мына Америка қазір ерекше көз тігіп отыр.
Серікжанды ары қарай басқашалай шешу, басқаша шешу бізге санкция әкелуі мүмкін. Біздің тіпті мемлекетімізге бұл мәселеден санкция салынып қалу қаупі қазір күшті. Сондықтан енді оны мемлекет бұны назардан тыс қалдырып отыр деген ойда емеспін мен. Оны қалай шешуді ойлап жатыр деп ойлаймын. Ең оңай әрбіріміз азамат ретінде осы елдің амандығы мен осы елді аман болса біз де аманбыз. Ол мемлекеттің амандығы әрбір қазақтың амандығы. Сондықтан мемлекеттің тәуелсіздігі әрбір қазақтың тәуелсіздігі. Сондықтан да мемлекетімізді жақсы көретін осы елдің амандығын жаңағы әрбір қазақтың аман болуын және сол арқылы бір елдегі аманшылық халықаралық әлемдік амандықты алып келеді ол. Халықаралық тыныштықты алып келеді ол. Сондықтан осының бәрін қарастырған кезде Серікжан бауырымыздың жаңағы ары қарай ушықпай жаңағы өстіп бір адамгершілік жолменен шығарылуы керек. Сотқа жетпей керек десе. Істің қысқартылуын тілейміз. Біз әрбір елдің азаматы ретінде осыны тілейміз. Өйткені мыңдаған әзір, он мыңдаған жаңағы Серікжанды шығаруды талап еткен видео бейне таспалар, бейне жазбалар, және қысқасы жаңағы өтініш хаттар жаңағы барлығы мінекей әлеуметтік желілерде тарап жатыр. Бұл бүтін халықтың үмітін көрсетеді. Бұл және сыртқы іс, әлемдік іс болғанына қарамастан Қазақстанның ішкі ісі бұл әзіргі Серікжанның ісінің өзі. Оның бүтін қысқасы тынышшылықтың да бұлар бірден елдің көрінісі деп қарауға болады. Енді сондықтан енді бұл азаматымызды дұрыс шешіп өзінің орнына қайтарады деген ойдамыз. Енді еліміз демократиялы ел, мына қайтадан жаңадан сайланып жатқан немесе жаңағы президенттің уақыттық жаңағы президенттік атқарып отырған ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев мырзаның да жаңағы ұстанымы жарияланды. Онда жаңағы ол кісі әділеттілікті жақтайтындығын, әділет сонан кейін жаңағы былайшасын айтқанда ешкімге жаңағы бір қысым түсіруіне жол бермейтіндігін айтты. Енді бұның өзі тура бізді осы немереге дөп келді. Дөп келді. Бұл сөз айтылған күннің ертесі Серікжан шығып кетуі керек болатын менің ойымша жаңағы. Ана сөз арқылы жаңағы. Өйткені мемлекет басшысының айтып тұрған сөзіне мынау дөп келіп тұр. Енді дегенменен мемлекет басшысына да бұны түсіндіру тұрғысынан ұсталып тұрған шығар деп ойлаймын енді. Шүбә жоқ, бұл шешіледі немесе шешілуі керек. Біз бір елдің азаматы ретінде оның осылай бір дұрыс шешіліп кетуін, ол азаматымыздың еркіндікке шығуын тілейміз. Жақсы, талап етеміз. Рахмет онда сұхбатыңызға. Біздің бәріміздің, бар қазақтың ойы тезірек Серікжан Пүләшұлының аман есен өз жұмысына оралса екен дейміз. Ел аман, ел аман, жұртымыз болсын.